Жерлестеріміз жарады. Жергілікті асыл мұра би ансамблі Түркістанда өткен халықаралық байқаудан жүлделі оралды. Түркістандықтарды өнермен тәнті еткен ұжымды көкшетаулықтар теміржол вокзалынан құшақ жая қарсы алды. Перонда жерлестерімізді қолдарына шармен құшақ-құшақ гүл ұстаған туған туыстары, дос жарандары мен жанкүйерлері күтіп тұр. Бірер минуттан соң пойыз дыбысы естілді. Поезд тоқтап, вагонның есігі ашыла салысымен жұртшылық жеңімпаздардың құрметіне қошемет көрсетті. Естеріңізге сала кетсе, Ақмоланың абыройын асқақтатып жүрген жергілікті асыл мұра би ансамблі жуырда ғана Түркістанда сәтті өнер көрсетті. Нақтырақ айтсақ, республиканың түкпір-түкпірінен, сондай-ақ Қырғызстан, Өзбекстан сияқты елдерден жиналған 80-нен астам талантты жаспен сынға түсті. Младшая группа представляла два номера. Кіші топтың қыздары екі би дайындады. Нәтижесінде екі қойылым бірінші және екінші орынға ие болды. Ал үлкен топ бірінші орынды және гран-приді еншіледі. Қыздарыма қолдау көрсеткен ата-аналарына алғыс айтқым келеді. Түркістанда болған төрт күнде дайындықтан қол үзген жоқпыз. Басты мақсат жеңіске жету болды. Біз оған жеттік. Байқауға ұжымның үлкен және кіші тобы қатысқан, барлығы 55 адам. Музыканы жан тәнімен сезінетін талант иелері байқауда бірнеше қойылым ұсынып, қазылар алқасын тәнті еткен. Шын мәнінде кішкене бізде қобалжу болды, бірақ жүрегімен біз сездік жеңіске жететінімізді. Барлығы ол Дина Балташынан арқасында. Осы конкурс бізді өте қатты бір ұжым ғылып, бір отбасыдай қылды. Осы конкурста Қырғызстан, Өзбекистан елдері де болды. Және де барлық Қазақстанның түкір-түкірлерінен де қалаларынан профессионалдық бишілер болды. Бірақ жеңіске жету үшін бізге қиынға соқтыртқан жоқ. Демалуға уақыт жоқ. Келесі айда би ұжымы Түркия елінде өнер көрсетпек. Сонымен қатар биыл Шымкент қаласындағы халықаралық байқауда да бақтарын сынамақ. Самал Ысқақов, Әлішер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.